Облыс әкімі Ерік Султанов Петропавлдағы полиция құрылымдарында болды. Ең алдымен өңір жетекшісі ішкі істер басқармасының жедел іздестіру полиция бөлімшесінің жұмысымен танысты. Мұндағы қызметкерлер облыс орталығындағы Алтын Адал базарының аумағындағы тәртіпке жауап береді. Аталған бөлімше компьютерлік техникамен жабдықталған. Бұл Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігінің базасына автоматты түрде енуге мүмкіндік береді. Компьютердің жеке мониторынан базар маңайында орнатылған 16 камераның қызметін байқауға болады. Ол онлайн режимінде жұмыс істейді. Өңір жетекшісі тәртіп сақшыларының жұмысына оң бағасын берді. Осы күні Ерік Султанов екінші органы ардагерлермен де кездесті. Және Динамо стадионының заманауи хоккей кортында болды, деп хабарлайды облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі.